Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдаушылар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы командалық жол, қалыпкей жолы. Қалыпкей жолы көріп отқандарыңыздай суретте көрсетілген және суреттегі әрбір сайман нөмірленген. Бірінші тор, торды қосу және өшіру, тор сызбаны баспадан шығарғанда көрінбейді. Екінші сайман қадамдық байланыстыру, курсордың қадамдық байланысын қосу және өшіру. Үшінші ортогонал режимді қосу және өшіру. Төртінші полярлық бақылау режимін қосу және өшіру. Алтыншы объектілік байланыстыру режимін қосу және өшіру. Жетінші объектілік байланыстыруда бақылау режимін қосу және өшіру. Сегізінші, кесінді салмағы, кесінді қалыңдығын таңдауға мүмкіндік береді. Тоғызыншы, ағымдағы аннотация өлшемінің сәйкестігін немесе барлық аннотативті объектілердің бейнеленгенін анықтайды. Оныншы, сызба өлшемін орнату. Он бірінші кеңістікті таңдау палитра немесе саймандар панелі арқылы ағымдағы кеңістікті таңдау. Екі өлшемді немесе үш өлшемді координата жүйесін таңдауға болады. Командалық жолда командаларды, команда параметрін, координата нүктелерін және басқа ақпараттарды енгізуге және мұнда автокад сұрақтар мен басқа да хабарламалар шығарады. Сондықтан командалық жол мен пайдаланушы арасында диалог орнатылады. Автокадта блок, қабат, штрих, стиль, мәтін, өлшем стилін, визуалды стиль типтерін таңдауға болады. Жұмыс кеңістігінде командалар жоғалған жағдайда кері қайтару, Ctrl плюс 9 пернелері қолданылады. Суретте көріп отқандарыңыздай, командалық жолды жабады, X белгішесі келесі сайман параметрін баптайды. Төменде орналасқан круг, радиус саймандары командалар болып есептеледі. Диаметр қосымша опциясы, ал берілген мәндер X, Y координаталар мәндері болып есептеледі. Дүниежүзілік координата жүйесі автокад жүйесінде сызбалар геометриялық объектілер ғаламдық тік бұрышты абсолюттік координаталар жүйесінде байланыстырылады. Бұл жүйе әлемдік координаталар жүйесі деп аталады. Бұл жүйеде екі өлшемді және үш өлшемді кеңістіктегі сызбадағы объектілердің орналасуы анықталады. Жаңа сызбаны бастағанда онда әлемдік координаталар жүйесі орнатылып тұрады. Әлемдік координата жүйесі өстерінің орналасуы X өсі көлденең орналасады және оңға бақытталады, Y өсі тік орналасады және жоғары қарай бақытталады. Z өсі X, Y жазықтығына перпендикуляр деп қабылданған. Автокадта параметрлерді динамикалық түрде енгізу және өзгерту мүмкіндігі қарастырылған кез келген салу жұмыстарын X, Y бас жазықтықта изометриялық және перспективті проекцияларды қолданып орындауға болады. Автокадта сызу саймандары ыңғайлы сатыда орналастырылған. Қарапайым примитивтер нүкте, кесінді, доға, полисызық, сплайн және тағы сол сияқты примитивтер, штрихтар, өлшемдер, мәтіндер, блоктар, растрлық кескіндер, сыртқы сілтемелер, күрделі параметрлік объектілер, динамикалық блоктар, жалғама объектілер қолданылады. Қазіргі кезде геометриялық модельдеудің көптеген графикалық редакторлары мен бағдарламалары бар. Автодиск компаниясы конструкторлар, дизайнерлер, архитекторлар үшін автоматты жобалау және бағдарламалық қамту жүйелерін өндірушілердің бірі болып табылады. Инженерлік және компьютерлік графика инженерлік қызмет аясында сызба, кеңістік, модельдер, көрнекі кескіндер, схемалар және тағы басқа графикалық модельдерді
қазіргі заманғы компьютерлік технологияларды қолдану арқылы салуды қарастырады. Қабат дегеніміз түрлі типті графикалық объектілерді сызу параметрлерінің жиынтығы. Қабаттарды қолдану сызықтардың әр түрлі түстері және типтері арқылы сызбаны реттеудің ең тиімді тәсілі. Қабаттар пайдаланушыға сызба, графикалық нысандарды топтау мен сұрыптаудың құралдарын ұсынады. Әр салада жалпыға бірдей қабылданған келісімдер бар, сондықтан сызба жасағанда қабаттарды қолданудың бір қатар өзіндік стандарттарына бағынған жөн. Қабаттарды қолдану арқасында сызбаны ретке келтіру мүмкін болады. Әр қабатта сызықтың өз түсін, типін, қалыңдығын орнатуға болады. Сызба түрлі қабат орнатуға болады. Оның нәтижесінде сызба түрлі түсті, түрлі қалыңдықта сызықтармен орындалады. Қабаттардың көрінуін басқаруға болады. Қабатты бекітіп қоюға болады. Соның нәтижесінде осы қабат нысандары редакциялаудан қорғалады. Әрбір қабаттың өз аты, сызықтарының түсі, типі және қалыңдығы болу керек. Жаңа қабат құру және қабатты өңдеу. Лайл командасы объектіден ағымдағы қабаттарды және сыртқы сілтемелер қабаттарды жояды. Қабат атауы ыңғайлы болу үшін мағыналы болу керек. Мұнда қабат сайманы арқылы қабат құру диспетчерін шақыру командасы көрсетілген және қабат сұхбат терезесінен баптау жаңа қабат құру, қабатты жою немесе құру батырмалары және топтық фильтрлер командалары көрсетілген. Жаңа қабат құру және қабатты өңдеуде келесі сұхбат терезесінің көмегімен баптауға болады. Бірінші диспетчер свойства слоев батырмасын таңдаймыз. Екінші жаңа қабат құрамыз. Үшінші түстер параметрін таңдаймыз. Төртінші қабат оси параметрін ағымды етеміз. Қабат түсін таңдауда әртүрлі түстердің бірін таңдауға болады. Сызық қалыңдығын таңдауда да әртүрлі өлшемдегі сызық қалыңдығын таңдап ағымды етуге болады. Мысалы, сызық қабатын қабат сұхбат терезесіне сызық қабатын таңдаған кезде бірінші сызық типін таңдау, екінші жаңа сызық типін таңдау, загрузит батырмасын таңдаймыз жаңа сызық типін таңдау үшін. Үшінші қажетті сызық типін таңдау, яғни әртүрлі сызықтардың типтері көрсетілген. Төртінші сызықты қабылдау, яғни окей батырмасын басамыз. Объектілер, қасиеттер тақтасы, свойства объект қабаттармен және сызықтардың түрлерімен жұмысты жеңілдетеді. Оған келесі құралдар кіреді. Көріп отырғандарыңыздай, қабат терезесінің панельдерінде саймандар орналасқан, яғни қабаттардың параметрлерін бекітетін диалогтық терезесін шақыру бірінші тұрған сайман. Екінші тұрған сайман қабатты қосу өшіру, яғни саймандар сол жақтан оң жаққа қарай көрсетілген. Үшінші сайман барлық көрсету экрандарында қатыру сызбаны немесе жібіту. Төртінші қабатты тосқауылдау, тосқауылдан босату. Бесінші қабаттың құрамындағыларды басып шығаруды басқару. Алтыншы таңдалған қарапайымның қабатына сәйкес қажетті қабатты бекіту. Жетінші яғни қабат ашылатын қабаттарды басқару тізімі. Әрбір жолда қабаттардың қасиеттерін басқару немесе оның қасиеттер атын көрсететін пиктограммалар бар. Дәрісіміз аяқталды.
Назарларыңызға рахмет.